бөліскенде мен қызы Айгүл, Талғар жоғары медициналық колледжінің студентімін. Менің таңдаған мамандығым мейірбикесі. Мамандық таңдау дегеніміз өз айналысқың келетін ортаны таңдау емес, өз айналысқың келетін ұжымды таңдау. 21-ші ғасырда ең қажетті мамандық дәрігер мамандығы. Дәрігер бұл оңай емес, ал нағыз дәрігер бұл одан да қиын. Дәрігер адамның өміріне жауап беретін ең басты бір тұлға. Оған дәлел жаһандық пандемия. Жаһанды жайлаған пандемия дүниежүзі елдеріне де оңай соқпады. Қазіргі таңда Қазақстандағы емханалардың емдеу өсу жағдайы жоғары деген. Бірақ қазіргі уақытта қуантарлықтай жағдай індеттің өршуін бәсеңдеді. Ал ол жағдаймен күрескен ақ халатты абзал жан. Сонымен қатар адамдарды аса қауіпті аурулардан аман алып қалып және көптеген вирустардың анықтамаларын шығарды. Дәрігер саласы бойынша дарын ғылыми жобасына қатысып, екінші орын иеледім. Сонымен қатар спорттық бағдарламаға қатысып, жүлделі орынға ие болдым. Орта келе тұңғыш президентіміз айтқандай, халық денсаулығы Қазақстанның өзінің стратегиялық мақсаттарына жетудегі табысының ажырамас бөлігінің бірі.